есік қаласында төрт жасқа да толмаған қаршадай қызға зорлық көрсетті деген айыппен қамауға алынған күдікті де ауруханада жатыр оны соққыға жыққан кім ол неге жәбірленуші ем алып жатқан ауруханада жатыр есіктегі жантүршігерлік жағдайды естігелі қоған бейсенділерінің талабы қандай бұл сауалдардың жауабы сәлден кейін яғни жиырма бір ирина сөздің шыны керек бағдарламасында